Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев әділетті мемлекет, біртұтас ұлт, берекелі қоғам жаңа тарифтік саясатқа көшуді тапсырды. Тарифті инвестицияға айырбастау шеңберінде желілер мен қуаттардың тозу көрсеткіштерін кем дегенде 15%-ға қысқартуға жеттік айтылды. Алдағы сюжетке зер салайық. Тарифты инвестицияға айырбастау жобасы шеңберінде Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігі, табиғи монополияларды реттеу комитетінің Павлодар облысы бойынша департаментімен бірлесіп, инвестициялық бағдарламаға өзгерістер енгізу бойынша жиын өтті. На сегодняшний день бүгінде Қазақстан алюминия акционерлік қоғамының 2023 жылға арналған инвестициялық бағдарламасы шамамен 300 миллион теңгені құрайды. Биыл жабдықты жөндеуге олар осы соманы 460 миллион теңгеге ұлғайтуға жобасында әзірге ұсыныс білдірді. Жария тыңдауда субъект инвестициялық бағдарламаны іске асыруға бағытталған қаражатты салу және қайтару жөніндегі іс-шаралар жоспарын өзгерту негіздерін ұсынды. Жалпы осы жаздың айында ремонтная компания дейді. Осы жаздың айында жөндеу жұмыстары электростанцияда басталады. Сол арада біз қазір 7-8 қазандық қондырғыларды осы инвестпрограммаға қосып, жақсы жөндеу жұмыстарын жасап, осы қазандықтарды және осы жылу электр орталығын қысқы уақытта өзінің толық жұмысын атқаруға арналған осындай сұрақтар талқыланды жалпы. Ұйымдастырылған жария тыңдауды негізгі мақсаты тарифтер мен инвестициялық бағдарламаларды бекіту рәсімін ашық түрде көрсету. Баяндамашы инвестициялық бағдарламаның өзгерту жобасы қала тұрғындары үшін маңызды екенін алға тартты. Өте маңызды. Жылу электр орталығы жалпы Павлодар қаласының тұрғындарына жылу беріледі и жөндеу жұмыстарын нақты және нәтижелі жүргізген ол жалпы қыстың кезінде өте жақсы қысты өткізу үшін ешқандай авариясыз дегенде соған бейімделген. Табиғи монополиялар туралы заңнама шеңберінде өткен тыңдауға депутаттар, жергілікті мемлекеттік өзін-өзі басқару органдарының өкілдері, қоғамдық бірлестік мүшелері, тәуелсіз сарапшылар қатысты. Мөлдір Сағидолла, Арман Якубов, Ертіс, ақпарат.